Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 30-ға жуық қарағандылықты алдап соққандар кімдер? Қол жетімді бағаға пәтер жалдап береміз деп, қыруар қаржыны қалтасына басқан риэлторлық компанияға қатысты тәртіп сақшылары қылмыстық істі неге қозғай алмаймыз дейді. Сәлден соң Мирамгүл Салқынбаева толығырақ. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Теміртау хоккей клубының әкімшілігі мен ойыншылармен кездесті. Әскерге шақырудың көктемгі науқанында облысымыз бойынша 1000-нан астам азамат борышын өттеуге аттанған. Толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандыда тағы бір топ адам алаяқтардан алданып қалды. Бұл жолы 30-ға жуық адам риэлторлық компаниясына сеніп, ақыры жер сипап қалған. Арзан бағаға жалдамалы пәтер ұсынған агенттік қызметкерлері адамдардан баспана тауып бердік деп ақша алып, артынша сан соқтырған. Үш баланың анасы Алтынай Мырзабекова арзан бағаға пәтер жалдағысы келгендердің бірі. Ғаламтор желісінде үш бөлмелі баспананы тауып берген риэлторлық агенттікке 8000 теңге санап бергенін айтады. Белгіленген мекен жайына барған ол, ақыры пәтерді таба алмай ақшасынан да айырылған. Біз таңдаған баспананы мекен жайын айтады, бірақ пәтердің нөмірін айтпайды. Пәтер иесіне хабарласқанымызда ол кісінің ұялы телефоны не өшірулі болады, не үйдің есігін ешкім ашпайды. Жұрт алаяқтардың адамдарды алдап соғудың түрлі әдісін қолданғанын айтады. Соның бірі ғаламторда пәтердің арзан бағамен жалға берілетінін жариялайды. Өзіне ұнағанын таңдаған жұрт риэлторлық компанияның көмегіне жүгінеді. Келген адамға сол баспана иесінің нөмірін тауып беру үшін агенттік қызметкерлері 8000-нан алып тұрған. Кейбірінен тіпті 2 айдың ақшасын да алыпты. Біз таңдаған баспананы мекен жайын айтады, бірақ пәтердің нөмірін айтпайды. Пәтер иесіне хабарласқанымызда ол кісінің ұялы телефоны не өшірулі болады, не үйдің есігін ешкім ашпайды. Риэлторлық компаниядан алданып қалдым деген тағы 20-дан астам адам бар дейді халық, бірақ олардың нақты санын қазір жауапты орган өкілдері анықтап жатыр. Дегенмен полиция бөліміне түсірген адамдардың арызы азаматтық түрде қаралатын болады. Алайда алдын ала тексеріс барысында жаңағы жылжымайтын мүлік агенттігімен оларға шағымданып жүрген азаматтардың екі жақты келісім шарттарының бар екені анықталды. Яғни алдандық деген халық әділдікті тек сот арқылы ғана орната алады. Оның өзінде полиция бөліміне түскен арыздарға қатысты тыңдалымдар әуелі азаматтық түрде қаралады. Егер адамдар айғақтарын жинап, сот алқасы шешімін зардап шеккендердің жағына шығаратын болса, тәртіп сақшылары қылмыстық іс сонда ғана қозғалады дейді. Ал шу шыққан позитив риэлторлық компаниясы басшысының өзі тілшілерге сұхбат беруден бас тартты. Мирамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды Жезқазған тас жолының бойында қылмыстық топ жүк көлігінің жүргізушісіне шабуыл жасады. Батық ауылынан 15 шақырым жерде белгісіз үш азамат жүргізушіні қарумен қорқытып, Қоқан Лоққы көрсеткен. Артынша зардап шегушінің 400 000 теңгеге жуық ақшасын тартып алған қарақшылар оқиға орнынан тайып тұрған. Дегенмен полиция қызметкерлері қылмыстың ізін суытпай күдіктілерді құрықтады. Ішкі істер департаментінің мәліметіне сүйенсек, мамырдың 3-ші күні жедел іздестіру іс-шаралары барысында Атасу кентінде 24 пен 26 жас аралығындағы 3 азамат ұсталған. Тергеу барысында күдіктілер қылмысын мойындап, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалып, олардың үстінен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабы, 2-ші тармағы, яғни қарақшылық шабуыл фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Теміртау хоккей клубы тек облысымызға ғана емес, республикамызға да танымал ұжым. Команда ойыншылары және басшылығымен кездесу өткізген облыс әкімі Ерлан Қошанов осылай деп жерлестеріміздің абыройын асқақтатты. Айта кету керек, биыл теміртаулық ұжым республикалық жоғарғы хоккей лигасында күміс жүлдегер атанған болатын. Кездесу барысында аймағымыздағы хоккей спортының қарқыны мен шешімін таппай келе жатқан мәселелері де сөз болды.
Бұл биылғы маусымда тамаша өнер көрсеткен команда ойыншыларына күміс жүлделерін табыстау сәтінен үзінді. Теміртау хоккей клубы ел біріншілігі аясында 7 кездесу өткізіп, тек финалдық ойында елордалық «Намат» ұжымынан ұтылған еді. Дегенмен екінші орын металлургтер үшін де үлкен жетістік. Команданың биылғы нәтижесімен аймақ басшысы Ерлан Қошанов құттықтап, алдағы жарыстарына сәттілік тіледі. И гордишься ими. Я хотел за это вот поблагодарить вас всех. Әрине, қарағандылық спортшылардың жеткен әрбір жеңісіне біз қуанамыз. Ойыншылардың биылғы көрсеткен нәтижелері де көңіл қуантарлық. Сіздерді барлық қала тұрғындарын және жанкүйерлердің атынан шын жүректен құттықтаймын. Спортшылар бұнымен тоқтап қалмай, бұдан да биік шыңдарды бағындырады деп сенемін. Айтып кетері болсақ, Теміртау командасы биыл республикалық жоғарғы хоккей лигасында екінші мәрте бақтарын сынады. Мамандардың айтуынша, команда сапында жастар көп болса да, команда жақсы нәтижелерге қол жеткізген. Сонымен қатар аталмыш хоккей клубының басшылығы команданың 40%-ын қарағандылық спортшылар құрайтындығын да тілге тиек етті. Биылғы хоккей маусымы бізге оңай соққан жоқ. Қарсыластарымыз да мықты болды. Бұл жеңіске команда ойыншыларының тынымсыз еңбегінің арқасында жеттік. Барлық жанкүйерге, сонымен қатар Ерлан Жақанұлы, сізге де көрсетіп жатқан қолдауыңыз үшін рахмет айтқымыз келеді. Кездесу барысында Теміртау хоккей клубының ойыншылары аймақ басшысына естелік сыйлық та табыстады. Жиын соңында оғландар облыс әкімімен естелікке суретке түсті. Сонымен қатар Ерлан Қошанов Теміртау ұжымының барлық ойыншыларына грамотамен сыйлықтар табыстап, келесі маусымға сәттілік тіледі. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саламатты Қазақстан консультативті диагностикалық медициналық пойызы Қаражалға барды. Теміржол көлігінің құрамы шағын станцияларға тоқтап, жақын елді мекендердегі халыққа да дәрігерлік көмек көрсетті. Аталмыш іс-шара сәуірдің 12-сінен мамырдың 21-іне дейін жалғасады. Пойызда 24 медицина маманы қызмет атқаруда. Глубоко вдохнули, не дышим. Саламатты Қазақстан пойызы Жаңарқа ауданы Қаражал қаласына мамырдың 3-ші күні келіп, дәрігерлер жергілікті халыққа таңертеңнен кешке дейін қызмет көрсетті. Тұрғындардың айтуынша, Қаражал қаласына қарасты елді мекендерде 12 мың, қаланың өзінде 10 мыңдай халық тұрады. Елді мекенде 100-ге тарта мүгедек бар. Олардың бәріне медициналық көмек қажет. Осынау халыққа кезекті қаншама сағат тостырып, бір күнде қарау мүмкін емес. Сондықтан келесі жолы халық көп тұратын елді мекендерге 2-3 күн тоқтап, емделушілер толығымен қамтыса дейді. Қаржал жәрем аймақ деген бүлкен аймақ. Ол енді шеткері шағын қала болғаннан кейін ол жерде кәсіби мықты дәрігерлер жоқтың қасы. Сондықтан мені келіп халықтың біраз батасын рахметін алып жатыр дәрігерлер. Бұл әрине бір күндік деп хабарланған дегенмен кейінде ойланып жататын шығар, бұл бір күн бұл үлкен аймаққа бұл азығы жасайды. Төтенше жағдайлар комитетіне қарасты апаттар медицинасының теміржол госпитальдары мамандары пойызбен еліміздің стансаларын аралауда. Шара аясында 24 дәрігер барлық емделушілерді қарап, заманауи медициналық құралдар арқылы тексерістен өткізеді. Бұған дейін 27 мыңнан астам адам мамандарға қаралған. Дәрігерлердің пікірінше, емделушілердің арасында көбірек кездесетін туберкулез, қан қысымы, асқазан ішек, жүрек қан тамырлары, онкологиялық тағы да басқа да аурулар бар. Сондай-ақ пойызда жеңіл оталар жасалып, қауіпті созылмалы науқастарға жергілікті ауруханаларға жолдама берілді. Осы пойыздың ішінде бұдан басқа рентгенологиялық зерттеулер, ультрадыбыстық зерттеулер өтіп жатыр. Содан басқа стоматологиялық көмек өте қызмет көрсетілуде. Бұл пойыздың құрамында әлі бір ай ішінде ауыл азаматтары тексерістен өтеді. Саламатты Қазақстан пойызы ағымдағы жылы еліміздің барлық елді мекендерімен қатар облыстағы 13 бекетке тоқтап қызмет көрсетпек. Сонымен қатар пойызбен бірге әкелінген батут, үстелдегі футбол, теннис сияқты балаларға арналған түрлі ойын құралдарымен кішкентай тұрғындар тегін ойнады. Ішкі істер министрлігіне қарасты төтенше жағдайлар комитеті медициналық пойыздың қауіпсіздік шараларын да толық қарастырған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, көктемгі әскерге шақыру науқанында облысымыздан мыңнан астам азамат әскерге аттанған. Отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында тағы 40 болашақ сарбаз елорданың әуе қорғанысы күштері бөлімшесінің қатарын толықтырды.
Қарағандылықтар мәңгілік алау маңында жігіттерді азаматтық борышын өтеуге шығарып салды. Рамазан Ақназар, Теміртау қаласының тұрғыны, жасы 21-де. Рамазан 40 әскерге шақырылушының бірі болып, Астанадағы әуе қорғаныс күштері бөлімшесіне жолдама алған. Ақназар әскери міндетін өтеуге өз еркімен кетіп барады. Әр азамат өз отанын қорғауы тиіс дейді болашақ сарбаз. Қарағанды облысының әскерге шақырушылар атынан берілген міндетті адал орындауға, қырағылықпен атқаруға серт етемін. Біз Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарына қызмет ететінімізді мақтан тұтамыз. Және осы шараны ұйымдастырған кісілерге алғысымызды шексіз. Әскерге шақырылушы азаматтардың туыстары мұнда көп келіпті. Жанғазы Қабдуллин де өзінің екі інісін шығарып салмақ. Болашақ жауынгерлердің міндеті өз қызметтерін абыроймен орындау, қайда жүрсе де өздерін жақсы жақтардан көрсетуі тиіс. Енді аман-есен борышын өтеп келуіне тілектеспін дейді Жанғазы. Екі інімді шығарып салып отырмын әскери борышын орындауға. Бекен Ануар және де Ернұр деген екінші інім бар, жиенім. Олар сол Астанада біздің білуімізше жаңағы әуе күштері қорғанысына жіберіліп жатыр. Терминді дұрыстап абыроймен өздерінің міндеттерін орындаса. Қазақстанның қарулы күштері 1998 жылы маусымның бірінде құрылған. Елімізде әскерге баратын азаматтарға түрлі талаптар қойылады. Олар 5 жыл бойы Қазақстанда тұруы қажет. Шара аясында Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев болашақ жауынгерлерге ақ тілегін білдірді. Әрбір жас азамат үшін елін, жерін қорғау ең қасиетті де киелі міндет. Сіздерге үлкен сенім, зор жауапкершілік жүктеліп отыр. Сондықтан да отан алдындағы әскери борыштарыңызды адал атқарып, елдің үмітін ақтайды деген сенімдеміз. Әуе қарулы күштер бөлімшелеріне баратын азаматтар арнайы дайындықтан өткен. Олар енді қарулы күштерінде бір жыл азаматтық міндетін атқармақ. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 9 мамыр жеңіс мерекесінің 72 жылдығы қарсаңында облысымыздың бас полицейі Ұлытан соғысы және ішкі істер саласының құрметті ардагері Асылхан Омархановтың отбасында болып қайтты. Генерал-майор Мергенбай Жаппаров ардақты майдангерді келе жатқан мерекесімен құттықтап, сый құрмет көрсетті. Ақсақал, ассаламу алейкум. Апасар емес. Мейрамыңыз құтты болсын. Құдай жылдан жылға осы тоғышмай тойлай береді. Жылдағы дәстүрден жаңылмай облыстық ішкі істер департаментінің басшысы бастаған бір топ полицейлер мереке қарсаңында асылған атаның шаңырағын құттықтай келді. Хал сұрасқан Мергенбай Жаппаров майдангерге департамент және ардагерлер кеңесі атынан құрмет дипломымен марапаттап, ақшалай сыйлық табыстады. Мынау ептеп тиын сыйымыз сізге тойға қарсы. Асылхан Омарханов 1924 жылы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Үштебе ауылында дүниеге келген. 1942 жылы нағыз бозбала шағындағы 10 сынып оқып жүрген оқушыны аяғасты әскер қатарына шақыртады. Соғыстың кезеңі болғандықтан шақыртылған барлық жастарды Брянск қаласында аз уақыт ішінде атқыш мергендікке дайындап, бірден майдан даласына жіберген. Асылхан ата Орлов, Курск, Смоленск, Брянск азат ету шайқастарына белсене қатысқан. Соғыстан аман оралған майдангер қайта құру кезеңінде де қаруын тастамастан ішкі істер саласында сан жылдар бойы беделді қызмет атқарған. Төл мерекесі қарсаңында елеп ескеріп келген тәртіп сақшыларына ақсақал да алғысын айтып ақ батасын берді. Әрі оқылды алаң бұға бейімін сау болсын, келесіктерім бол болсын, алдарын қойған мақсатларыма жетін бер, қал болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың наурыз айында ғана республикалық маңызы бар жолдарда 3 ірі жол апатынан 13 адам қаза тапқан. Сондай ақ тұрмыстық қылмыс пен ұрлық фактілерінің де саны едәуір артқан екен. Осы және өзге де мәліметтер жергілікті полиция қызметі басшысының қатысуымен өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Журналистер алдында есеп берген жергілікті полиция қызметінің басшысы бірқатар құқық бұзушылық пен қылмыс түрлерінің азайғандығын айтты. Мысалға алғаш 90-ның қорытындылары бойынша зорлық-зомбылық 19%, бұзақылық 40%, қарақшылық шабуылдар 52% азайған. Аталмыш статистика көрсеткіштерін полиция полковнигі Жақаев Жалғасбай құқық қорғау саласындағы жетілдіру жұмыстарымен тікелей байланыстырып отыр.
деятельность по профилактике пресечения преступления. Қазір қылмыстық істермен күресу үшін 800 учаскелік инспектор мен 200 ювеналдық полиция қызмет етеді. Құқық бұзушылық фактілерін азайту үшін әкімшілік тарапымен ішкі істер құрылымдарының барлығымен бірлесе жұмыс жасаймыз. Соның нәтижесінде көше қылмысы 14.8%-ға азайды. Көлік ұрлау фактілері өткен жылға қарағанда 2 есеге кеміді. Жасөспірімдер қылмысы да едәуір азайды. Бұл да жақсы көрсеткіш деп есептеймін. 1-90-ды қысқаша қорытындылаған жергілікті полиция басшысы журналистердің де бірқатар сұрақтарына жауап берді. Оқиға орындарында участковыйлардың шарасыздығын көріп жатамыз. Немесе өзі қорғап жүрген заң білмейтін участковыйларымыз бар. Сол ай сайын жыл сайын тексерістен өте ма? Қадағалайсыздар ма соны? Физический подготовка бар, оның астында атысы бар, оның астында теоретический занятиялар бар. Ол үш жыл сайын өтеді, үш жылда өтпеген кісілер орындарынан алынып, енді барлық жерде бәрі бірдей деп айта алмаймыз енді. Қазір өзі қоғамдық тәртіп орнатуда жалпы қылмыстың бетін ашуда бейне камералардың қызметі өте жоғары. Осы Қарағанды облысында қанша бейне камера қызмет жасады қазір? Қарағандының өз басында көбейтті. Қазіргі таңда перспектива өздері 909 видеокамера бар. 909, сонымен барын қосқан кезде 1500 видеокамера, бейне камералары Қарағандының өз басында ғана. Айта кетейік, жыл басынан бері кәмелетке толмаған балалар назардан тыс қалдырған үшін 300-ге тарта ата-аналар әкімшілік жауапкершілікке тартылса, оның 10-ға жуық ата-аналық құқығынан айырылған. Ал азаймай тұрған жол апаттарын құқық қорғаушылар қарапайым жол жүру ережесін сақтамағандардың салдары деп түсіндірді. Жанайдар Майкин, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет көптілділік бойынша олимпиада өтуде. Қарағандыда ұйымдастырылып жатқан байқау еліміздің 15 университеті мен Орталық Азияның 10 жоғарғы оқу орнының студенттерінің басын қосты. Екі күнге жалғасатын іс-шараның жеңімпаздары 6 мамыр күні анықталмақ. Амонула Каланзада, Тәжікстан елінің өкілі. Бүгінде ол медициналық университетінің студенті. Азамат 4 тілде еркін сөйлей алатын айтады. Мектеп қабырғасында ағылшын тілін меңгерген ол университетке түскенде немісше сөйлеуді үйреніпті. Енді Амонуло 2 тілді оқуды жоспарлап отыр. Бүгін алғашқы тур болғандықтан кішкене қобалжып тұрмын. Бірақ жақсы тапсыруға тырысамын. Өйткені бұл олимпиадаға ұзақ дайындалдым. Байқауға 18 ұлттың тілі бойынша қатысуға болады. Оның ішінде қазақша, орысша, қытай, корей тағы басқа тілдер бар. Ал олимпиадаға қатысуға барлығы 25 жоғары оқу орнының студенттері ниет білдіріпті. Сынып өткізеді. Әдістеме бойынша шет тілінде, өзге тілінде пәнді қалай оқыту керек. Мектепте жоғары оқу орындарды алсақ, ол өте қазір маңызды мәселе ғой. Мемлекеттік саясаттың бір бөлігі. Екі күнге жалғасатын байқау аясында қатысушылар тек тестілеуді тапсырып қана қоймай, дөңгелек үстел мен семинарға да атсалысады. Өйткені ұйымдастырушылар студенттердің осылай шағаны бірге алады дейді. Вилен Молотов-Лучанский Қазақстандағы көп тілділік осындай шаралардың арқасында ғана жүзеге асатынына сенімді. Зарубежные вузы Центрально-Азиатского региона. Бұл олимпиаданы дәстүрге айналдырамыз деп жоспарлап отырмыз. Жыл сайын өткіземіз. Егер бүгін пайдасы тисе, студенттерге өткізу мерзімін де ұзартамыз. Тіл олимпиадасының қорытындысы мамырдың 6-сы күні белгілі болады. Қатысушылар ана тілінің үздік білімпазы, шетел тілінің білімпазы, суперполиглот және өзге де номинациялар бойынша марапатталады. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда өз мамандығының үздігі тақырыбында жас шаштараздардың байқауы өтті. Қайшы мен тарақ шеберлерінің сайысы осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Биылғы жарысқа мектеп оқушылары мен студенттерден құралған 20-ға жуық үміткер қатысты. Только не мешая работе. Байқауға қатысушы Хриптова Светлана тойға арналған шаш үлгісін жасау үстінде. Бала кезіне шаштараз болуды армандайдым дейді үміткер. Светлананың бұл салада жүргеніне 3 жылдың төңірегі болыпты. Осы уақыт ішінде көптеген байқаулардың жеңімпазы болып үлгерген Светлана өзінің студиясын ашып, бүгінгі күні сонда жұмыс жасайды. Мне это нравится, я этим увлекаюсь. Маған түрлі шаш үлгісін жасаған ұнайды. Жалпы бала кезімнен қуыршақтарымның шаштарын жасап жүретімін. Әр саланың өзіндік қиындықтары мен қызықтары болады. Бұл салада да түрлі қиындықтар кездесіп жатады.
Байқау алды іріктеу кезеңнен сүрінбей өткен 24 үміткер ақтық сайысқа қатысты. Аталмыш шара екі кезеңнен тұрады. Қатысушылар алдымен бір сағат ішінде тойға арналған шаш үлгісін жасады. Одан кейін үйде дайындалып келген кешкі шаш үлгісімен сәндік өлектерді көрсетті. Шаштараздардың жарысына 12 жастан бастап 20 жас аралығындағы шеберлер қатысты. Байқауды ұйымдастырудағы басты мақсат шеберлердің біліктілігін арттырып, бір-бірімен тәжірибе алмасу, дейді ұйымдастырушылар. Гармоничность образа, продуманность в каждой детали. Әр қатысушы бүгін өзінің жасап шығатын шаш үлгісіне жанын сал, барын береді. Себебі бұл салада жүргеннің барлығы өзінің мамандығын сүйет. Әділ қазылар мүшесі де арнайы таңдалды. Олар барынша қатал төрелік етеді. Байқауға қатысушы үміткерлерімізге әдемі әрі сәнді шаш үлгісін жасап шығаруға небәрі бір ақ сағат уақыт беріледі. Көріп тұрғандарыңыздай үміткерлеріміз қызу жұмыс үстінде. Ал осы байқауға қатысатын сұлу қыздарымыздың да орны ерекше, себебі олар бүгін осы мамандарға өздерінің шаш үлгісін сеніп тапсырады. Енші осы қыздарымыздың пікірін біліп қайтайық. Мен бірге өзім де қобалжып отырмын. Қатысып отырған қыздардың барлығы да дайындықтары жақсы екенін білдіріп, барлығына сәттілік тілеймін. Өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Байқау соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлерді комиссия мүшесі шаш үлгісінің әдемілігіне және де ұқыптылығы мен жылдамдығына қарай анықтады. Бірінші орынды Қарағанды технология және сервис колледжінің оқушысы Черкаева Ангелина иеленді. Аяшан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.